Бұл күндері Вашингтонда көнеден келе жатқан еврей фильмдерінің фестивалі өтіп жатыр. Дәстүрлі шара барысында осы жолы америкалық аудитория қазақ киносын тамашалауға мүмкіндік алды. Ақштағы Қазақстан елшілігі жұртшылық назарына жерлесіміз Рүстем Әбдірашевтің Сталинге сыйлық көркем фильмін ұсынды. Мұхит сыртындағы көрерменнің қазақ туындысынан алған әсері жайында Вашингтондағы меншік тілшіміз Жігер Сәрсен әңгімелейді. Ескілікті еврей фильмдерінің фестиваліне Сталинге сыйлық көркем фильмінің бекер ұсынылмасы белгілі. Шығарма желісі Сталиндік қуғын сүргіннің кезекті толқыны шарпыған 1949 жылға тап келеді. Яғни сол кездегі қатыгез саясаттың кесірінен қаншама мыңдаған адам Кеңес одағынан Қазақстанға жер аударылды. Соның ішінде жолшыбай жүргінші Қасым Ақсақалдың еврей баласы Сашкиді аман алып қалып, бауырына баса білуі оқиға мазмұнының негізгі арқауы. Айдау мен қуғын сүргіннің ащы дәмін тартқан фильмдегі өзге де кейіпкерлердің ауыр тағдыры Дархан Қазақ даласынан береке табады. Тарихи туындының әсері сонша көрермен демдерін іштерінен ала тамашалады. Өте қызықты мазмұнды шығарма болды. Қазақ жерінің мол этноспен бай мәдениетке ие екендігін көрдім. Сөз жоқ, сол бір Сталиндік кезеңнің ақиқаты мен тылсым тарихтың нағыз шындығы туындыдан анық байқалып тұр. Қазақстан және Орталық Азия соғыс уақытында тек 1 миллионнан артық еврейлерді қабылдады. Бұл зауыт фабрикалар мен өнер ұжымдарынан келген басқа ұлттың өкілдерін айтпағанның өзінде ғана. Қазақ даласы сондай жүздеген мыңдаған жанның өмірін аман алып қалды. Қазақтың осындай қаншама ақсақалы кішкентай бүлдіршіндерді құшағына баса білді. Қазір ақшта 6 миллионға жуық еврей ұлтының өкілі өмір сүріп жатыр. Олардың 200 мыңы Вашингтонда тұрады. Тағдыр тәлкегімен әлемнің әр түкпіріне тарыдай шашыраған ұлттың қазақ киносынан көрініс таба білуі. Сол арқылы қазақ жұртының болмысын тану бүгінгі кештің керемет тартуы болды деп санайды көрермен. Фильм мен үшін ерекше әсер қалдырды. Еврей ұлтының өкілі ретінде ондағы әрбір оқиға, әрбір іс-қимыл жаныма жақын. Мұндай туындылар сирек, сондықтан қазақ халқына ризашылығымды білдіремін. Бұл ақш астанасында көрсетілген алғашқы қазақстандық фильм емес. Десе де көркем туынды аяқталысымен америкалық киносыншылары һәм еврей ұйымының жетекшілерінен құралған топ ойларын ортаға салды. Олар қазақ киносының шынайы көңіл төрінен орын таба білгенін бір ауыздан құптады. Америка Құрама Штаттарынан Жігер Сәрсен, Джейкоб Финкель, Вашингтон.